Солтүстік Қазақстан облысының экс-әкімі, қазіргі сенатор Ерік Сұлтановтың назарына. Ауыр атлетикадан Азия чемпионы Айдар Қазов 5 жыл бұрын сіз сүйіншілеп сыйлаған пәтерден қуылып, далада қалғанын айтады. Үйткені үйдің қожайыны ол пәтерді сатып жіберсе, жергілікті билік бұған қатысымы жоқ деп аттонын ала қашыпты. Бұл ауыр атлетикадан спорт шебер Айдар Қазовтың Азия ойындарында чемпион болған сәті. Осы жеңістен кейін спортшыны құттықтаған Солтүстік Қазақстан облысының билігі Петропавлдан екі бөлмелі пәтер кілтін сыйлаған. Бірақ екі жылдан кейін оның банкте кепілде тұрғанын айтып, дәл сондай басқа пәтерге көшуін сұраған. Жарты жылдан кейін одан да қуылып далада қалғанын айтады. Сұлтанов Авдеев деген начальник қазір осыға айтқан, осы квартирен бер деп. Адамдар келген қағаз көрсетіп, 10 күн береміз, типа, осы пәтер сатып кеткен, 10 күн береміз, көшіңіз деп. Бұл оқиғадан кейін қалалық әкімдік спортшыға ескі үйлердің бірінен коммуналдық қарыздар үшін жарық пен газдан ажыратылған жалдамалы пәтер беріпті, бірақ оны өз атына ауыстыра алмайтын болған соң бас тартатынын айтады. Қазір Айдар сол кездегі облыс әкімі Ерік Сұлтановтың баспананы тартып алатын болса, не үшін бергенін түсінбейді. Өйткені қазір жергілікті билік сыйға берген пәтерге әкімдіктің қатысы жоқ деп аттонын ала қашқан. Ол Авдеев пен Қазовтың екеуі келіскені. Авдеев өзі сыйлап берген нәрсе. Акиматтан қаржы ол пәтерге бөлінген жоқ. Ал сыйға берілген пәтер тиесілі болған құрылыс компаниясының басшысы Александр Авдеев атқамінерлер Айдар Қазовтың пәтер үшін ақшасын төлейміз деп кейін ол ойларынан айнып қалғанын айтады. Ал пәтер компанияның қарыздары болған соң сатылды дейді. Был бы против подарить квартиру, но единственное, она была под арестом изначально. Акимат должен был выплатить мне деньги по затраты по сносу, по благоустройству. Выплатить они не смогли или не захотели. Экс-әкімнің өзі сыйға тартқан пәтер үшін екі жыл күресіп жүрмін деген ауыр атлетші қазір отбасымен Алматыға көшіп кеткен. Руслан Дасланұлы, Қуан Шәлденов, Информ бюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информ бюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.